Биыл жылдың 10 айында сыбайлас жемқорлық туралы хабар берген 57 азаматқа жалпы көлемі 15 миллион 200 мың теңге ақшалай сыйақы берілді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро ұсынған дерек осындай. Тізімнің көш басында Батыс Қазақстан облысы тұр. Өңірдегі парақорлықты әшкере ететіндерге жалпы сомасы 4 миллион 800 мың теңге төленді. Жоғарыда аталған қоғам дертіне нөлдік төзімділік көрсеткен атыраулықтарға 2 миллион 300 мың теңге және солтүстік Қазақстан мен Маңғыстау облыстарында 800 мың теңгеден астам сыйақы берілген.